Шығыс Қазақстан облысы әкімдігі мен Кассин жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдері ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Меморандум аясында биыл өңірде әлеуметтік жобалар жүзеге асырылады. Осы бастамаға Кассин кәсіпорны 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат бөлуді жоспарлап отыр. Биыл аймақта бірқатар инфрақұрылымдық жобалар іске асырылады. Жобаға бөлінген қаражатқа аурухана, мектеп, мәдениет ошақтары, спорт алаңдары салынады, жаңа техникалар сатып алынады. Кассин кәсіпорны әлеуметтік жобаларды қолдау корпоративтік қайырымдылық қорына 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат бөледі. Кейбіреулер айтады, мүмкін онша көп емес деп, әрине мүмкін жалпы мынау сумма былай көп емес шығар, бірақ толығымен қарастырсақ, бұл сумадан басқа сұраныстарымызбен Кассинг бірталай бізге көмектесіп жатыр, бізге балаларға көмектесіп жатырмыз. Және ұмытпаңыздар, Риддер қаласында Кассинг президенттің тікелей тапсырмасы бойынша 300 орындық мектепті салып жатыр. Меморандум аясында облыстық аурухана ана мен бала орталығына Алтай мен Риддердің медициналық және білім беру мекемелеріне жаңа жабдықтар беру көзделіп отыр. Сондай-ақ Серебрянсктегі су құбырларын ауыстыру, Алтайдағы мәдениет үйін жөндеу жұмыстары жоспарда бар. Меморандумның біз үшін маңызы жоғары. Жобаға өңір тұрғындары ұсыныс тастаған бірқатар бастамалар керек. Жыл сайын атқарушы билік тарапымен халықтан қандай жұмыстарға инвестиция тартқанымызды қалайсыздар деп сұраймыз. Нәтижесінде биыл бірқатар ұсыныс қаралып, тың жобалар жүзеге асырылмақ. Облыс әкімдігінің өкілдерімен швейцариялық Барталет компаниясы да өзара меморандумға қол қойды. Жоба аясында облыс орталығында аспалы трамвай қызметі іске қосылмақ. Біз аспалы трамвайды жан жақты туристік бағыттағы, жалпы қазіргі трендтегі бағыттағы ары қарай дамытамыз деген ойдамыз. Мынау АДК біздің ойын сауық орталығымен драмтеатрдың арасына қоямыз деп, бұл бірінші бір жағынан экономикалық тұрғыдан да жақсы, екіншіден мынау адамдардың бір бірімен өту қабілетінің мүмкіндігіне байланысты солай қойып отыр. Екінші дабы ары қарай уже мынау Қазақстан тауына қарай бұл туристік бағытта болып есептеледі. Мамандардың айтуынша аспалы көлік тәулігіне 15 мың адамға дейін тасымалдай алады. Жоспар бойынша құрылыстың бірінші кезеңі 2026 жылы басталады. Фатима Тілеханқызы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.